Армардақ тағайын эфирде жаңалықтар, студияда Еркебұлан Серікұлы және әріптесім Бұлбұл Қалнұрқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Ала жаздай ауызсудан тарыққан ақтаулықтар енді жылуға жармай отыр. Күздің қара суығында дірдек қаққан тұрғындар жауаптылардың жұмысына наразы. Алматы облысында жаңа спутниктік жүйе сынақтан өткізілді. Жоба қашан іске қосылады? Бұл Шалғай ауылдардағы интернет мәселесін шеше ме? Биыл егін ору науқанында диқандар 26 миллион тонна астық жинаған. Бұл елдің экспорттық әлеуетіне қалай әсер етеді? Осы және өзге де ақпараттар алдағы бірнеше минутта. Ала жаздай ауызсудан тарыққан ақтаулықтар енді жылуға жете алмай әлек. Пәтерлерінде бүрсен қаққан ағайын, өзіміз амалдамасақ, жағдайды қалыпқа келтіре жауаптылар көрінбейді деп ашулы. Желінің ескіріп, жылу жеткізуде қиындық туындағаны тағы бар. Ел сөзін естіп қайтқан Жаслан Мұқан тақырыпты жалғайды. Жанат Бауенова, екі баланың анасы, кенжесі 10 айлық. Бауыр еті баласының денсаулығын алаңдаған ол, пәтер ішінде кішкентайын дәл осылай қымтап, 40 қабат киім кигізіп қоюға мәжбүр. Себебі пәтер іші суық. 15-ші қазан күні берілу керек болған жылу 21-ші үйде 21-ші қазан күні ғана іске қосылған. Алайда көрсетілген коммуналдық қызмет көңілге қонымсыз дейді. Шағым айтушы. Пәтер ішіндегі радиаторлар қан жылым. Енді мұндағылар қосымша тоқ пеш пайдаланып, салқындатқыштың жылыту режимін қосып қоюға мәжбүр. Газ қосып қойып отырмыз немізге. Кухнямызға екі жаққа пеш қосып отырмыз. Шыны керек оның ақшасын кім төлейді? Например, 15-нен бастап маек бізге ақша квитанция жібереді, ертең оны төлеуімізге міндеттелінеді. Еще тоқтың ақшасын тағы төлеуіміз керек біз. Ито біз пеш қосқанмен де түнімен ұйықтай алмай қорқып шығамыз. Ана замикат етіп өртеніп кетпей ме екен деп, ана газдың иісі балаға тиіп кетпей ме екен, уланып қалмаймыз ба екен деп. Бұл мәселе уже неше жыл болды. Жыл болса салқын түссе жүрегімізге түседі шыны. Бұл бір ғана Жанаттың айтары уәжі емес. Мына тұрған барлық тұрғындардың да шағымы сол. Жылудың жоқтығы. Бұдан бөлек жаз бойы болмаған ауыз су жырының әлі күнге дейін жалғасып келе жатқанын да айтты көпшілік. Мысалы, қазір сіздер кетесіңдер, жылуды барады да сөндіреді тұстайды. Мысалы, шетін судегі міне 13-ші домда мен өзімдердің частный жұмыс жасаймын. 13-ші домға жазда барғанымда оларда шетін судың бәрі келіп тұр да, и міне біздің домдарда жоқ. А неліктен олар алалап береді суды деген. Су жоқ емес, су бар, бар суды бұлар қызғанып бермей тұр. Үйге қызмет көрсетуші коммуналдық серіктестік бар мәселе маек пен кәсіби жылы су арнасы мекемесінде дейді. Үйге қажетті қысыммен жылуды жеткізе алмағаннан осындай мәселе туындап тұр деп жауаптылар жауапты қысқа қайырды. Олар аталған проблеманың жыл сайын осылай қайталанатынын да айтып қалды. Маек мекемесіне біз хабарластық. Олар 16 күн айтқан күндерінде ыстық суды қосты. Нормалды давлениемен жібердік дейді. Бірақ мына біздің микрорайонға ол су келгенше жердің астында құбырлармен 470 шақырым жер жүріп келеді. Тұрбалар судың тұрба құбырдың бойымен. Ол келгеннен кейін барлық құбырлардың бәріне өту, циркуляция, подача берілген аппаратқа өту керек. Сол жағдайда енді бізде төмендегеннен кейін біз КЖС-ға заявка бердік диспетчерлеріне. Оған қоса мына ЖКХ-ға әкімшілікке, сосын мына КЖС мекемелеріне мынандай письмо жібердік мінекей. Бізде домда отопление жағдайы, давлениесі, аппаратқа подача қандай жағдайда екенін жазып мінекей документіміз бар қолымызда. Ал диспетчерлеріне ауызша телефонды күнде беріп жатыр. Енді біз қолымыздан келгенін жұмысымызды жасап, жазатын хатымызды жазып жатырмыз. Айта кетейік, Ақтау қаласында жылыту маусымына дайындық барысында нақтылай айтсақ, гидравликалық сынақтың нәтижесінде желілерден 86 ақау шыққан. Оның басым бөлігі жөнделді. Құбырдың бойындағы апаттарды жоюға арнайы бригадалар жұмылдырып, әлі де ретке келтіру жұмыстары жалғасып жатқанын көрінеді. Мұны қала басшысы Әбілқайыр Байбақов кеше өткен брифингте айтты. Жаслан Мұқан, Мұқағали Нұрболатұлы, Алматы телеарнасы, Маңғыстау облысы. Елімізде егін жинау науқаны аяқталды. Биыл диқандар 26 миллион жарым тонна астықты қамбаға бастырып үлгерді. Көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда жоғары. Бұл туралы үкімет отырысында ауыл шаруашылығы министрі Айдарбек Сапаров мәлімдеді. Сөзінше, алқаптардағы орташа өнімділік гектарына 16 центнерді құраған. Ең көп астық жинаған өңірлер қатарында солтүстік және оңтүстік Қазақстан облыстары бар. Айта кетейік, елде жүгері жинау науқаны әлі жалғасып жатыр. Болады. Дәнді дақылдардың жинаудың аяқталуына байланысты ауыл шаруашылық техникасын майлы дақылдарға жинауға көшірілді. Бүгінгі күні майлы дақылдарды жинау 1,9 миллион гектар, немесе егістік алқабы 66% жүргізілді. Жалпы майлы тұқымдар
көлімі 2,1 миллион тоннаны құрап, орташ өнімдік 10,7 сантиметр болды. Қазақстанда астық экспорты 12 миллион тоннаға ұлғайған. Бұл біздің ел Орталық Азия мен Ауғанстанға 4 миллионнан астам тонна бидай жөнелтпек. Отандық өнімге Түркия мен Таяу Шығыстанда сұраныс артқан. Шамамен 1 миллион тоннадан аса астық тұқымын жеткізуге қауқарымыз бар, деді сауда және интеграция вице-министрі. Бұдан бөлек қазір Иранға арпа жеткізуді қалпына келтіру жолдары қарастырылып жатқан көрінеді. Сауда және логистика мәселелері жақын арада шешімін таппақ. Қазақстан қаңтар тамыз айларында бидай экспорты 3,13 миллион тонна құрады. Бұл өткен жылмен көрсеткіштермен салыстырғанда 39,2% төмен. Бұл төмендеудің себебі өткен жылғы өнімнің аз және дәстүрлі экспорттық нарықтарда бәсекелестіктің күшеюі болып табылады. Сондай-ақ біз бидайдың экспорттық нарықтарын географиясын тартылуына байқап отырмыз. Негізгі экспорттық нарықтар Италия, Түркменстан және Ауғанстан. Алматы облысында жаңа спутниктік жүйе сынақтан өткізіліп, құрылғылардың жұмысы тексерілді. Шалғай аймақтарды және байланысы шектелген елді мекендерді сапалы әрі тұрақты интернетпен қамтамасыз етуге бағытталған жоба келер жылдан бастап іске қосылмақ. Мамандардың сөзінше бар болғаны 2 айдан соң бастама көмегімен 300-ден аса ауылдың ғаламторға қатысты мәселесін шешуге де болады екен. Спутниктік жүйенің жұмысы және оның мүмкіндігі жайлы толығырақ әріптесім Рүстем Айткәрім айтсын. Көктерек ғарыштық байланыс орталығында дәл мынадай 17 антенна орналасқан, олар интернетті қабылдап спутникке жібереді. Ал спутник еліміз бойынша қажетті аумаққа сол желіні таратады. Сапалы интернетке қол жеткізу үшін бар болғаны сигнал қабылдағыш құралдарды орналастыру керек. Ал одан бөлек жүйенің арнайы терминалдарын қолдануға да мүмкіндік бар. Оны көлікке, тіпті пойызға да орнатып, тұрақты жылдам желіге қосылуға болады. OneWeb бұл Қазақстан мемлекетіне келіп жатқан жаңа өнім, спутниктік өнім. Оның мақсаты бізде Қазақстан мемлекетіндегі инфраструктурасы жоқ, оптикасы жоқ, линиялары жоқ ауылды мекендерге және да қалаларда интернетпен проблемасы бар жерлерге орнатып, осы спутниктік жүйемен қол жетімді интернет берудің мақсаты. Жүйенің бір ерекшелігі жоба жеке компанияларға, телекоммуникация операторларына және мемлекеттік мекемелерге қызмет көрсетуге де бағытталған. Ал іс-шараға арнайы келген цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрі Жаслан Мәдиев болса, жиын барысында интернет жылдамдығын тексеріп көрді. Сөзінше әрбір желі қолданушысы ғаламторды еркін пайдалану үшін небәрі 10 мегабит секунд жылдамдық жеткілікті екен. Ал спутниктік жүйе кем дегенде 50 мегабит секунд жылдамдықпен жұмыс істейді. Бойынша 350 интернет запасы төмен орындар жерлер бар. Бірақ біз мобильдік операторлармен бірге осы сигналды арттыру, тағы да мынау антенна-мачтовый сооруженияларды құру, базалық станцияларды орнату, осындай шараларды қазір қолданып, интернет жақсарту үшін жұмысты жүргізіп жатырмыз. Атап өтерлігі жоба тек Қазақстанды ғана емес, Орталық Азия елдерін қамтуға да қауқарлы екен. Ал спутниктік жүйе келер жылдың қаңтар айынан бастап, нақтырақ айтқанда 2 айдан соң жұмысын бастайды. Рүстем Айткәрім, Ғани Қалуов, Алматы, телеарнасы. Халық қалаулысы егде жастағы азаматтың зәре құтын қашырды. Қарағанды облысына қарасты Нұра аудандық мәслихатының депутаты Ахмет ауылында 60 жастағы ақсақалды атып өлтіремін деп қорқытқан. Артынша ол жергілікті тұрғынға пышақпен де сес көрсетіпті. Оны саздай азамат көлікті мас күйде тізгіндеген. Қазір аталған оқиғаға қатысты қылмыстық іс қозғалды. Полиция қызметкерлерімен күдікті анықталып ұсталды. Оның 38 жастағы аудандық мәслихаттың депутаты екені белгілі болды. Күдіктіге қатысты ұсақ бұзақылық бабымен әкімшілік хаттама толтырылып, соттың шешімімен 15 тәулікке қамауға алынды. Сондай-ақ оған қатысты қылмыстық кодекстің қорқыту және атыс қаруын заңсыз ұстау баптарымен қылмыстық іс қозғалды. Қылмыстық іс облыстық полиция департаменті басшылығының бақылауында.
Балабақшада бүлдіршіндерге қол жұмсаған тәрбиешінің әрекеті бейнебақылау камерасына түсіп қалды. Видео авторының сөзінше, бұл жайт Қызылордадағы мектепке дейінгі білім беру мекемелерінің бірінде болған. Бөбек жай Нұр әлем деп аталады екен. Қазірде тәрбиешінің балалардың басынан ұрып жатқаны көрінеді. Облыстық білім басқармасының мәліметінше, іс полиция департаментінің қарауында. Айта кетейін, мұндай жағдай өңірдегі балабақшаларда бірнеше рет қайталанған. Мұғалімдердің кәсібилігін шыңдау арқылы білім сапасын арттырамыз. Алматыда Қазақстанның еңбек сіңірген ұстазы, математик, қаладағы қазақ мектептерінің ашылуына елеулі үлес қосқан ханымқыз Мұратбекова мен танымдық кездесу өтті. Нөмірі 180-ші мектеп гимназиясында ұйымдастырылған табыстың кілті еңбекте рухани кешінде білім ордасының ұжымы мен оқушылары, қаланың белсенді мұғалімдері бас қосып, ұлағатты ұстазбен әңгіме құрды. Қажырлы еңбегі үшін мемлекет басшысының марапатымен төс белгісіне ие болған өзесінің маманы жүздесуде жастарды толғандырған сұрақтарға жауап берді. Заманауи білім беру технологиялары мен оқыту сынды біршама маңызды тақырыпқа мән берілді. 83-ші жылы алғашқы қазақ мектептерін ашқан мұғалімнің бірімін. Ол кезде Алматыда қазақ мектептері тек қана бірақ мектеп, 12-ші мектеп болған. Содан кейін екінші ғып жаңа 62-ші мектепті 101 баланы теріп, жинап жүріп ашқамыз. Қазір соның жемісін көріп отырмын. Мектепке барғаннан кейін, мұғалім болып барғаннан кейін, оларда өздерінің жаңағы жақсылықтарын көрсете берсін, білімді болсын. Оқушылар менен тіл табысатын мұғалімдер болсын. Мәртебесі өсе берсін мұғалімдердің. Ханым қыз Қыдырбай қызын бірінші тілге тиек еткенде, бұл кісіні біз ұлы педагог ретінде, екіншіден балаларға нағыз жанашыр ретінде танимыз. Себебі ханым қыз Қыдырбай қызы ұлттық бірыңғай тестілеуде оқушыларды жоғары деңгейге дейін жеткізіп, оқушылары жоғары биіктерден көрініп, нәтижесінде оқуларға түсіп отыр. Алматыда үздік тәжірибе орталығы ашылды. Халық пен медицина қызметкерлері арасындағы байланысты нығайтуға бағытталған жоба халықаралық стандарттарға негізделген. Нөмірі 23-ші емхана базасынан құрылған орталықта науқастарға кешенді медициналық, әлеуметтік және психологиялық көмек көрсетіледі. Елде дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының әдістемесі бойынша ашылып жатқан мұндай алаңдар инновациялық технологиялармен қамтылған. Халық кеңесін аштық. Бұл біздің өзіміздің тұрғындармен, содан кейін денсаулық сақтау басқармасы және осы емхананың қызметкерлерімен қосылған ұйым. Бұл жерде біз үш айда бір жиналамызда жан жақтан мәселелер қаралады. Сол мәселелерменен алмасамыз, сонымен қорытынды жасалады. 11 жыл бұрын ашылған нөмірі 23-ші емханада бүгінде 46 мыңнан аса тұрғын тіркелген. Үздік тәжірибе орталығында өзге ұйымдардың қызметкерлеріне алғашқы медициналық көмекті оқытатын тренинг залы да қарастырылған. Алматыда жарқын көз экологиялық науқанына қаладағы барлық жоғары оқу орындары мен комьюнити орталықтарға қатысып, мегаполис тазалығына елеулі үлес қосып жатыр. Сенбілікке 35 білім мекемесінің студенттерімен қоса қоғам белсенділері де атсалысты. Олар көпшілікті қоршаған ортаға қамқор болуға шақырды. Жалпы шаһарда эконауқан аясында 100-ден аса іс-шара ұйымдастырылып, 10 мың көшет отырғызылмақ. Сондай-ақ тұрғындарға қала тазалығын сақтаудың тың әдістері үйретіліп, қоқыс сұрыптаудың маңыздылығы айтылды. Көктемде өтті, жазда өтті, біз соның барлығына да қатыстық. Ал енді мынау жарқын күз деп аталатұғын, күзгі мезгілдегі мынау сенбіліктер, күзгі мезгілдегі мынау тазалау жұмыстарына да біздің қатыспамыз енді сөкет болып көрінеді. Бұл Алматы біздің өзіміздің мынау сонша жас кезімізден бері қарай бүкіл біздің жастығымыздың куәсі, біздің бүкіл шығармашылығымыздың куәсі болған алтын ұямыз. Сондықтан мұның бүгінгі жарқын күз акциясына да қатысып отырған жайымыз бар. Бүгінгі ақпараттар легі әзірге осы. Келесі эфирде жүздескенше аман болайық.